Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурдо отырмада Айкүл Жұмашқызы. Қазақстанда жұқпалы індет тағы екі адамды жалмады. Қайғылы жағдай бүгін Түркістан және Ақмола облыстарында тіркелген. Олардың бірі 1956 жылы туған ер адам Жетісай ауданының тұрғыны. Жалпы Түркістан өңірінде COVID-19 індетін жұқтырғандар саны 23, ал Ақмола облысында 20 адам бар. Түркістан облыстық денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше марқұм Алматыдан келгенін жасырған. Нәтижесінде ол 29 наурызда ауруханаға жатқызылады. Көз жұмған 64 жастағы ер адам қосымша қант диабетімен ауырған екен. Қазір марқұмдардың жақын туыстары да оқшауланып жатыр. Қайтыс болған адаммен байланыста болғандар да анықталуда. Еске салайық, бұған дейін тәж-тажалдан 64 жастағы Ақмола облысының және Нұрсұлтан қаласының 50 жастағы тұрғыны осы індеттен қайтыс болған еді. Үшінші өлім дерегі 1 сәуірде Қарағанды облысында тіркелген. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 25 адам тіркелді. Олардың 14-ті Нұрсұлтан, біреуі Алматы, біреуі Шымкент қаласынан, екеуі Қызылордада, үшеуі Ақтөбе, Ақмола, Жамбыл, Алматы және Қарағанды облысында бір-бір адамнан тіркелді. Жалпы бүгінгі күнге қауіпті індетке шалдыққандар саны 525-ке жетті. Олар қажетті ем-шараларын алып жатыр. 36 науқас бұл дерттен сауығып шықты, 5 адам көз жұмды. Шартарапқа шолу жасақ, әлемде тәж-тажалын бүгінгі күні 1 100 000-нан аса адам жұқтырыпты. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, бұл індеттен 60 000-нан астам адам қайтыс болған, ал қауіпті кеселден 238 891 айығып қатарға қосылыпты. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 30-35 000-нан асып тұр. Мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 208 елде тіркелген, негізгісі ақыш. Құрама штатта коронавирусты жұқтырғандар көп болып тұр. Италия, Испания, Иран мен Францияда да ауру өршіп тұр. Ал Италияда бұл індеттен қайтыс болғандар саны 14 000-нан асты. Францияда коронавирусқа шалдыққан науқастарға жасанды демалу аппараттары жетіспей жатыр. Сондықтан олар суға сүңгушілердің маскасын пайдалануға көшті. Идея Италиядан келген. Ондағы ауруханалар бұл құралды дерті асқынбаған науқастардың демалуын жеңілдету үшін қолданып жатыр. Осыған байланысты Декатлон компаниясы Франция мен Испания ауруханаларына 30 000, ал Италияға 10 000 сүңгуір бетпердесін жіберді. Өзбекстанда қайырымдылық шараларын өткізуге тыйым салынды. Дегенмен игі іс атқаруға мүмкіндік беретін мұнда арнайы орталық ашылды. Енді ішер асқа зар болып жүргендерге көмектесем деген өзбектер азық-түлік, дәрі-дәрмек пен киім-кешекті осында келеді. Ал мұқтаж азаматтар мұндағы кол орталыққа хабарласып, керек затына тапсырыс бере алады. Орталықта 22 көлік қажетті заттарды мұқтаждарға жеткізеді. Олар бір күннің ішінде тұрмысы төмен 2 000-нан аса отбасыға көмек көрсеткен. Канаданың Торонто қаласында коронавируспен күреш жағдай күшейтілді. Қоғамдық орындарда сақталуы тиіс арақашықтықты бұзғандарға айыппұл салынады. Яғни кез келген бірге тұрмайтын екі адам 2 метрлік қашықтықты сақтауы тиіс. Ережені бұзғандар 3 500 ақш доллары көлемінде айыппұл төлейді. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен әзірлеген Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Ауыл шаруашылық өнімдерін тұтынушыға делдалсыз жеткізу. Онлайн режимдегі бүгінгі үкімет отырысы тап осы мәселеге арналды. Тауар тарату жүйесіне қатысты жиында агрологистика мен көтерме сауда орталықтарын ашу жайы талқыланды. Сауда және интеграция министрі Бақыт Сұлтановтың айтуынша ұсынылған схемалар ауыл шаруашылық өнімдерін әлеуетті сатып алушыға жеткізу уақытын едәуір қысқартады. Осылайша көкөніс өнімдерінің сақтау мерзімін ұзарту жоспарланып отыр. Бұл өнімнің сапасы мен өзіндік құнына да әсер етуі мүмкін. Отырыс барысында премьер-министр Асқар Мамин өңір басшыларына бір апта ішінде жобаны қарастырып, жұмыс бойынша ұсыныстар әзірлеуді тапсырды. Алматы облысында су басу қауіп жоқ. Өйткені облыс аумағында биыл қыс жылы болып, су тасқыны
құбылыстары тіркелмеді. Бүгінде көктемгі табиғи апат жағдайды ерекше бақылауда. Тіпті апаттың алдын алу мен салдарын жою үшін 187 тонна жанар жағармай, 10 мың тонна инертті материалдар сондаяқ 95-те 5 мың қап дайындалды. Мәселен, облыстық төтенше жағдайлар департаменті күн сайын жергілікті атқарушы орган мен шаруашылық жүргізу қожайындарына тасқынға қарсы жұмыстарды жүргізу барысын мониторинг жүргізеді. Жалпы облыс аумағында 407 гидротехникалық құрылыс бар. Оның 122-сі республикалық коммуналдық меншігінде тесілі, ал облыстық коммуналдық меншігінде 169 жеке меншіктерде 116 бекет су қоймалар бар. Айта кетейік, бүгінгі таңда аймақта су тасқыны жағдай тұрақты, өзендегі су деңгейі нормадан төмен. Су қоймаларының толтырылуы штаттық режимде. Алматы облысының Шығыс Қазақстан мен Тоғысатын шекарасындағы санитарлық бекетте сақтық шаралары күшейтілді. Қазір онда өңір аумағына облыс тұрғындарынан өзге жандарға кіруге тыйым салынды. Арнайы мамандар тексеріс жұмыстарын қатаңдатқан, сондай-ақ аудан орталығында күнделікті дезинфекция шаралары жүргізіліп жатыр. Алматы облысында шекаралық екі санитарлық бекет бар. Соның бірі Шығыс Қазақстан облысымен шектесетін тұста орналасқан. Мамандардың айтуы бойынша бұл посттан күні бүгінге дейін 500-ден астам адам 300-ге жуық жүк көлігі өткізілген. Алматы өскемен тас жолының 601 шақырымындағы бұл санитарлық бекет 31 наурызда жұмысын бастаған. Бақылау тексер жұмыстары қатаң түрде жүргізіледі. Яғни өзге облыс азаматтары бергі бетке өте алмайды. Тек азық түлік тиеген жүк көліктерімен арнайы құжаты бар, ем-дом алуға келе жатқан азаматтарға ғана рұқсат етілген. Рұқсат қағазы болмаған жағдайда жолаушылар кері қайтарылады. Осы күнге дейін үш көлік кері қайтарылды. Соның бірі жүк көлігі, қолдарында керекті қажетті құжаттар болмағандықтан, және екі машинедегі азаматтар той-томалаққа кетіп бара жатқан азаматтарды кері қайтардық. Өткен азаматтардың арасында дене қызуы көтерілген бірде бір адам анықталған жоқ. Дәл осы бекеттен күніне 50-ге жуық қатынас құралы өткізіледі. Мұнда дезинфекциялық жұмыстарымен қатар көлік жүргізушілеріне түсіндірме шаралары жүргізіледі. Сондай-ақ бекетте жүргізуші мен жолаушыдан толық мәлімет алынады. Қайдан және қайда бара жатқандығы сауалнамаға жазылып отырады. Артынша базаға тіркеледі. Машинеден адамдарды түсірмей, барып температурасын тасымалды пирометрменен барып температурасын өлшейді. Сосын дене қызуы көтерілмеген жағдайда машинеден түсіп, барып құжаттарын тексерткізіп, оларға анкета жасап, жаңа машинесіне дезинфекциясын жасатқызып, арғарта жүре береді. Жалпы Алакөл ауданы орталығында залалсыздандыру жұмыстары күнделікті жүргізіліп жатыр. Аудандық білім беру қорынан 1 миллион 300 теңге қаражат бөлініп, дезинфекциялық заттар сатып алынды. 40-та 398 әскери бөлімінің 160-қа жуық жеке құрам жауынгерінен патрульдік топ жасақталды. Олар аудан бойынша 1 миллион 183 364 шаршы метр көлемдегі қоғамдық орындарды залалсыздандырды. Арнайы санитарлық жұмыстарға арналған қоспа бір айға жеткілікті, дейді мамандар. Аудандық резерв қордан коронавирус жұмыстарын алдын алу мақсатында Достық кентінде карантинде болған азаматтардың жатын орны, ішетін тамағы, тағы басқа жұмыстарға жалпы 1 миллион 860 мың теңге қаражат қарастырылды. Аудан бойынша 130 стационарлық орын дайындалды. Ал Алакөл ветеринарлық станция қызметкерлері аудан орталығына алыс жақын орналасқан. Ауыл аймақтағы адамдар көп шоғырланатын жерлерді залалсыздандырып жүр. Басты мақсат әлемді жаулаған індеттің алдын алып, таралуына жол бермеу. Рахат Рахымжанов, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы, Алакөл ауданынан. Өңірде төтенше жағдайға байланысты 103 бекет құрылған. Олардың 57-сі санитарлық посттар. Мұнда қызметкерлер апталап жатып, тәулік бойына 24 сағат жұмыс істейді. Қазіргі таңда осы сынды бекеттер 1 сәуірден бастап Ескелді ауданына да орнатылған. Жалпы Қарабұлақ ауылдық округінде 2 санитарлық бекет бар. Оның бірі Шымыр ауылының маңында болса, екіншісі Алдаберген ауылының жанына қойылған. Осы уақыт аралығында аудан орталығынан 2000-нан аса автокөлік өтіпті. Қазіргі таңда осы Шымыр ауылындағы бекет орналасқан, санитарлық бекет. Осы бекетте 1 апрельден бастап санитарлық врач өкімі бойынша, постановлесі бойынша қазіргі таман
пост қойылған, осы постта санитарлық қызметкерлер бар, әкімшілік қызметкерлер бар, және жол Ескелді аудандық ішкі істер полиция бөлімдері тұрады. Өткен адамдарды тексеріп, бәрін температураларын тексеріп, бәрін қазір осылай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Кредиті бар қазақстандықтардың берешегі 2020 жылдың маусымына дейін кейінге шегерілді. Бұл елдегі төтенше жағдайға байланысты арнайы қабылданған шешім. Алайда мұндай жеңілдікті барлық ел азаматтары қолдан алмайды. Тек осы кезеңде жұмысынан уақытша босатылған немесе еңбек ақылары кеміген тұлғаларға тікелей қатысты. Мұндай жағдайға тап болған ел тұрғындары банкпен байланыс орнату қажет екенінде ұмытпаған жөн. Яғни банкке және микроқаржы ұйымдарына арнайы өтініш ұсыну қажет. Әлеуметтік жағдайға байланысты барлық қаржы ұйымдарымен келісім жасалды. Олар төлем уақытын уақытша шегеруге келісім берді. Берешегі бар азаматтар кредиттерін кейінге шегеру үшін міндетті түрде өтініш қалдыру керек. Бұлардың барлығы мобильді қосымша, банкинг, электронды почта арқылы жүзеге асырылады. Банк қызметкерлері 10 жұмыс күн ішінде шешімдерін жіберетін болады. Дүйсенбіден бастап, облыс аумағындағы оқушылар Жетісу арнасы арқылы сабақ оқиды. Балапан ел арнадан бөлек жергілікті арнада жаңа жүйеге тартылып отыр. Білім басқармасындағылардың айтуынша, бүгінде жетісулық жеткіншектердің 93% электронды құрал жабдықпен қамтылған. Керісінше, елді мекендердегі 30461 оқушыға компьютер, ноутбук пен планшет қажет. Олқылықты оңалтудың жолдары қандай? Бұл туралы бүгін облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұмановтың қатысуымен өткен өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында айтылды. Сәуірдің 6-сынан бастап елдегі мектептер қашықтан оқыта бастайды. 3 миллионнан аса бала бұрынғыдай сөмке асынып сыныпқа асықпайды. Үйде отырып дәріс тыңдап, тапсырма орындайды. Балалар, бүгін біздің өтетін тақырыбымыз мәңгілік елдің жаңғыру кезеңдері. Сабағымыздың мақсаты публицистикалық стильдің тілдік ерекшеліктерін ажыратып, сол арқылы мәтіндердің жанрын анықтау. Тосынан шыққан шешім мұғалім, атана, бала, кім-кімге де болсын, оңай болмайын деп тұр. Бас ауыртқан мәселені білім министрлігі де біледі. Тығырықтан шығу үшін негізгі 4 бағытты әзірлеп берді. Телеарна, радио, қазпошта, интернет желісі арқылы, бесіншісі дәстүрлі режим. Алғашқысы бойынша телесабақ қазақ тілінде балапан, орыс тілінде телеарна эфирінен беріледі. Облыс аумағындағы оқушылар Жетісу арнасы арқылы да оқи алады. Телеарна арқылы жүргізілетін сабақ кестесі әлі де болса жетілдірілу үстінде. Әзірге анығы аптасына 5 күн, күніне 8 сағат. Телеарналар арқылы бізде 2 кезеңнен тұратын болады. Ол 1-ші сынып пен 9-ші сынып арасында ол түске дейінгі уақытта 8:30-нан басталады сабақтың бәрі. Ал түстен кейін ол 10-11-ші сыныптарға арналған 2 деңгейінгі уақытта үлкен сыныптарға бөлінеді. Интернет желісі арқылы бұл жаңа қашықтықтан оқыту дегеннің өзі мұғалім мен оқушының арасындағы байланыс ол кез келген өзіне тиімді уақытта. Екінші бағыт радио. Бұл бағытқа министрлік Қазақ радиосын таңдап алыпты. Елдегі 7500-нан аса елді мекенге хабар таратып отырған үн жарияда күнделікті аудио сабақ оқытылады. Жоғарыда айтқан телеарналардағы бейне сабақтың дыбыстық нұсқасы радиодан ұсынылып отырмақ. Радио арқылы қалай оқытады деген сұрақ баршаның көкейінде тұрғаны анық. Сөйтсек, Балапан арнасындағы сабақтардың аудио нұсқасы радиодан беріледі екен. Министрлік өздері береді бізге. Балапан телеарнасына қазір 2000-дай онлайн сабақтарды, бейне сабақтарды жазып қойдық деді. Сол материалдарды бізге береді. Материалдар әлі дайындалып жатыр. Оқыту жүйесінің тағы бір жолы қазпочта қызметі. Интернет байланысы жоқ, шалғай ауылдар мен телефон, ноутбук, техникалары жетіспей тұрған отбасылар үшін қарастырылған. Бұл жерде оқушы үйде отырып тапсырма қабылдайды. Орындаған соң ұстазға жөнелтеді. Өзге өңірлерде бұл қызметті ауылдардағы почта қызметкерлері еріктілер атқарады. Ал Алматы облысында тәуекелді азайту үшін жауапкершілікті ұстаздар алыпты. Бүгінгі дерек бойынша облыста 173 бала үйден тапсырма тасымалдап білім алады. Икараға үй тапсырмасын мұғалімдерден құралған ерікті топ таратып береді. Қазпочта акционерлік қоғаммен келісімге қол қойдық.
біз келісімде келіп, енді бізде мектептерді жоқ елді мекендер бар. Жалпы еліміз бойынша 1200-ге жуық осында елді мекен бар. Онда әрі кетсе бір 5 бала, 7 бала ғана бар. Сондықтан осы балаларды қамту, осы почта байланысы арқылы жүретін болады. Алматы облысында бүгінде 760 мектеп бар. 411 мыңнан аса оқушы оқып жатыр. Қазіргі күні 380 мыңнан астамында компьютер, ноутбук, планшет, телефонмен қамтамасыз етіліпті. Десе де қажеттілік әлі де байқалады. Әсіресе ауылды жерлерде көпбалалы аз қамтылған отбасымен 4-5 бала оқытып отырғандар үшін оңайға соқпай тұрғаны анық. Сол үшін министрлік барлық білім ошақтарындағы компьютерлерді оқушыларға үлестіріп беруді тапсырды. Бас мұғалім пәрменін алғашқылар қатарында Алматы облысы жүзеге асыра бастады. Біз сіздермен біргеміз әрдайым. Жарайды. Балалардың барлығы көп-көп қолын созғандарыңыз үшін. Ауыл жұртын алаңдатқан бір ғана технология мәселесі емес. Интернет желісі де талайының қолын байлап отыр. Елімізде қазір жылдам желісіз, байланыссыз 100-ден аса елді мекені отыр. Интернеттің келуін сарғая күтіп жүргендер қатарында Панфилов ауданы, Сарытөбе ауылы да бар. Бейнеде көріп тұрғандай, бір топ студент онлайн оқу үшін тау тасқа шығып, әртүрлі әдісін көріп жатыр. Қолдарында планшет, дәптер, қағаз, ручкасында заттарын алып, тау тастарға шығып, сабақ оқып жатыр. 1 сәуірде ұйымдастырылған сынама сабақ саладағы бар проблеманы көрсетіп берді. Анығы, қазақстандық интернет онлайндағы жүйені көтере алмады. Материалдық техникалық жетіспеушілігі тағы бар. Сан сұрақты саралай келе министрлік тиімді шешімін шығарды. Ол бойынша қашықтан оқу кезінде мұғалімнен де оқушыдан да есеп сұралмайды. Берілген тапсырмада оқушыдан жедел талап етілмейді. Бала ыңғайымен үйдегі мүмкіндігіне қарай орындаған кезінде жіберіп отырады. Онлайн жоқ. Онлайн жоқ, сондықтан балаға ыңғайлы уақытта жаңағы берілген тапсырманы орындайды. Сондықтан ең бастысы бізге нәтижесі керек. Кейбір жаңағы директорлер және де ұстаздар балаларға тиісті формамен киіп сабақ оқығанда деген әртүрлі талаптар қойып жатыр. Бұл мәселе бойынша да көп сұрақтар түсіп жатыр. Біздің қол орталыққа да көп сұрақтар түсіп жатыр. Бұл мәселені біз қолдамаймыз және бұлай жұмыс жүргізуге болмайды деп айтқым келеді. Жалпы жаңа жүйеге көшу біраз жыр болғаны анық. Айналасындағы алып қашпа сөзі көп, Zoom қосымшасы да талайды әбігерге салды. Ол сандық бағдарлама енді міндеттелмейді. Бас мұғалім айтқанда енді онлайн оқу болмайды. Бастысы оны қашықтан оқумен шатастырып алмауымыз керек. Жеңілдігі жаңа жүйе үшін мүмкіндігі жоғары. Құны қымбат гаджет, телефон сатып алудың да қажеті жоқ. Министр қолжетімді жүйелерді пайдалануға уәде берді. Бірақ қалай дегенде де онлайн оқу оңай тимейін деп тұр. Қауіпсіздік үшін де заманға сай бір қадам басу үшін де бұл үрдісті бастау маңызды. Тәуекел түбі жел қайық, өтерсің де кетерсің деген. Кәмшат Мұхамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Талдықорған қаласындағы 55-14 әскери бөлімінде қайырымдылық акциясын өткізуден шет қалған жоқ. Олар бөлімшенің көпбалалы қызметкерлері мен ардагер сарбаз офицерлеріне азық-түлік апарды. Облыс орталығындағы жалпы саны 13 жанұяға көмек көрсетті. Әскерилер заттарды әрқайсының үйдейіне дейін жеткізіп берді. Басты мақсат қауіпсіздік шарасының күшейтілген кезінде бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып ұйымшылдық көрсету. Қайырымдылық іс-шарасы еліміздің ұлттық ұланы қолбасшылығының қолдауымен жүзеге асып отыр. Осы Қазақстан Республикасының төтенше жағдайларды белгіленген бастап, барлық халқымыз, отбасыларымыз көбісі жұмыссыз қалды. Осы іс-шараға байланысты біз уақытша жұмыстан айырылған жанұяларына қандай да бір көмегіміз көрсету мақсатымыз. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының бастамасымен елімізде жүрек жылуы республикалық қайырымдылық акциясы өтіп жатыр. Шараясында көмекке мұқтаж 400 отбасы азық-түлікпен қамтамасыз етілді. Игі істі Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының Талдықорған өңірі бойынша өкілдігі ұйымдастырып отыр. Талдықорған өңірі дін өкілдерінің ұйытқы болуымен имам мешітінде 400 отбасына арналған бірінші кезектегі қажетті өнімдер жиналды. Олар негізінен облыс орталығындағы аз қамтылған және көп балалы жанұялар мен мүгедек жандарға арналған. Яғни қайырымдылық қорабында ас бұршақ, түтік кеспе, шай, сұйық май, қант, қарақұмық, күріш сынды қажетті азық-түлік түрлері бар.
Талдықорған қаласындағы жүріп жатқан жүрек жылуы қайырымдылық акциясы, бұл тек қана Талдықорған қаласында емес, бұл біздің бүкіл аудандарымызда, ауылдарымызға дейін осы шара жүріп жатыр. Яғни әрбір ауданда мешітке адам баласы қиналғанда мешітке келеді. Сол мешітке келген адамдардың өтінішін қанағаттандыру үшін әрбір ауданымызда, әрбір ауылымызда осындай қайырымдылық шаралар жүріп жатыр. Бұл жалпы республикалық деңгейде жүріп жатқан. Еріктілер мен мешіт қызметкерлері азық-түлік салынған қораптарды көмекке мұқтаж адамдардың үйіне дейін жеткізіп берді. Бұл заттар мешітке келіп түскен өтініш бойынша және қала әкімдігінде тізімде тұрған отбасыларына таратылды. Қайырымдылыққа облыс орталығы тұрғындары ғана емес, Талдықорған маңындағы ауыл аймақ азаматтары да үлес қосыпты. Бүгінгі мына осындай қиын қыстау кезінде мешіттің үстіп көмек беріп, қол ұшын беріп жатқандарыңызға өте қуаныштымыз. Сіздерге рахмет. Үсті бәрі қазаққа жаңағы жылу сыйлап жатқандарыңызға. Азық түлік алғанның бірі Жанар Андасова. Бес баланың анасы, жолдасы қайтыс болған. Қазір екі бөлмелі үйді жалдап тұрып жатыр. Өзіне көрсетілген көмекке разы. Бірер күн балалар тоқ болатын болды деп шынын айтты. Осындай мына көмек беріп жатыр. Мешіттен бас мүфтиға рахмет. Осылай көмек беріп жатқанына мыңда бір алғысым шексіз. Рахмет айтам. Дін өкілдері мұндай игі шаралар әлі де жалғаса беретіндігін айтады. Елімізде ғана емес, әлемде орын алып жатқан төтенше жағдай кезінде халықты қайырымдылыққа үндеуде. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен келер апта дүйсенбіде қауышамыз. Аман болыңыздар.